Бисмиллахир-рахманир-рахим. Абайдың махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жанынан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және қақ жолы осы деп әділ етті деген өлеңіндегі махаббат сөзі Әл-Мисақ уәдесіндегі келісімді білдірген. Сүю сөзі сол келісімнен тұратын ата заңын бекіту. Ата заңға лайық қоғамды ізгіліктен бастау, яғни дүние тіршілігіндегі адамның өмірін жақсылықтан бастау, оларды жақсылыққа ізгі тәрбиелеу. Осы үш сүю болады иман игіл. Иманның асылы үш деп сен тақиық біл. Ойландағы үшеуін таратып бақ, басты байла жолына малың түгіл дейтін өлеңіндегі иманның негізгі үш асылы тазалық, адалдық, шындық болады. Өткен ғалым, ислам ғалымдары Алланың қалауындағы аспан шырақтарымен таңбаланған иманның негізгі үш асылын Қағбадағы Әл-Мисақ тасымен байланыстырып, оны құпия сыры мөр шарт таңба мағынасында деп жазған. Енді халыққа түсінікті болу үшін Әл-Мисақ тасындағы таңбалармен байланысты аспан шырақтарымен таңбаланған Алланың қалауындағы иманның негізгі үш асылының құпия сырын ашып, жеке-жеке таратайық. Атамыз қазақ жаратушы Алла рухының шексіз болмысын нұр деп таныған. Тазалық Алла рухының шексіздігіне, барлық істің рухани байланыс арқылы болатындығына және дегені болатын сөзіне жүрегіңдегі сеніміңнің таза болуы. Әл-Мисақ жаратылысында барлық қауымға ортақ сенім, мұсылмандық сүннетке отырғызу тазалық белгісімен белгіленген. О баста мұсылмандық тазалық белгісі аспан шырағы жұлдызбен мөрденген. О баста сенің сол сеніміңе Алланың рухынан жаралған Иса пайғамбар иелік еткен. Алла тағала Әл-Мисақ жаратылысында өз сөздің ақиқатынан тұратын заңдылықты шын ықыласымен бекітіп, оны пайғамбарларға ата заң деп мойындатып, оны барлық қауымға ортақ шарт деп бекітіп өзі куәлік еткен. Адалдық Әл-Мисақ жаратылысындағы Алла тағаланың шын ықыласымен бекіткен ата заңын шын ниетіңмен қабылдап, оған адал болу. О баста сенің сол ниетің, шынайы ниетіңе Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам иелік еткен. О баста адалдық аспан шырағы айдың нұрлы келбетімен таңбаланған. Шындық Алла тағала Әл-Мисақ жаратылысында өз сөздің ақиқатынан тұратын ата заңын қазақ тілінің танымында шын ықыласымен бекітіп, оған өзінің куәлік еткендігі шындық. Алланың айтуымен өз сөздің ақиқаты шындыққа айналады. Яғни ата заңға лайық жер бетіндегі жалған биліктің, жалған өмірдің шынайы билікке, шынайы өмірге айналуы. Жер бетіндегі жалпы адам баласын жұмыссыздықтан, кедейшіліктен, жоқшылықтан, әділетсіздіктен, арсыздықтан, тозақтан құтқару. Құранда Алла қаласа барлық қауымды бір үммет етеді делінген. Барлық қауым ата заңды мойындап, бір халифатқа бірігеді. Бір халифат дегеніміз ата заңға лайық Алла сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығында бейбіт жақсы өмір сүруі. Барлық мемлекеттің ата заңды қабылдап, бір одаққа бірігуі. Абайдың патша Құдай сүйіндім әуел бастан бір өзіңе деген өлеңінде жалпы адам баласы Алла сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығында ғана мәңгілік тұрақты бейбіт жақсы өмір сүретіндігін айтқан. Алланың айтуымен қазақ елінен, қазақ жерінен Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алла сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығының шындыққа, мәңгілік шындыққа айналуы. Ақыр заманда Алла сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығын бекіту, о бастан-ақ қазақ елінің маңдайына жазылған. Шындық о баста аспан шырағы күннің нұрлы келбетімен таңбаланған. Қазақта маңдай көздің ашылуы дейтін сөз бар. О баста Алла тағаланың жалпы адам баласының маңдайына жазылған тағдыры жақсылық болатын. Алла тағала о баста сол жақсылыққа ізгі биліктің ақиқатын өзі айтқан. Алла сөздің ақиқатынан Алланың бірлік сипатын тану, ондағы ата заңға лайық халықты ізгілікке бастау, оларды мұратқа жетелеу, қазақта маңдай көздің ашылуы.